Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Бүгін біз сіздермен 6-шы сыныптың бірінші тақырыптары шексіз периодтың ондық бөлшек деген тақырыпты өтеміз. Ең бірінші ережесімен танысайық. Санның ондық жазылу жүйесінде периодты қайталанатын цифрлар тобын оның периоды, ал жазылуында осындай периоды бар шексіз ондық бөлшекті периодты ондық бөлшек деп атайды. Мысалға енді қарайтын болсаңыздар, мына жерде ең біріншісінде мысалда 2-ні 3-ке бөлген. Енді бөлшек түрінде 3-тен 2 деп айтылады, бірақ енді 2 бөлу 3 деп айтсақ та ол қате емес. Демек, 2-ні 3-ке бөлсеңіздер 0, 6, 6, 6 болып қайталанып кете береді екен. Бұл шексіз жалғаса береді дәл осылай. Сол себепті оны период ішінде, жақшаның ішінде жазады. Демек, мына жақшаның ішінде сан кездестіретін болсаңыздар, математикада жалпы тестте ол периодты бөлшек деген сөз. Шексіз периодты ондық бөлшек. Мына жерде де 23-ті 11-ге бөлген кезде 2 бүтін деп тұр, таза 2-ке бөлінеді екен, 0,9 деген қайталана береді екен. Оны да міне 2 бүтін 0,9 деп период ішіне жазған. Мына жерде де тура солай 2547-ні 990-ға бөлгенде 2 бүтін болады екен, периодтың алдында тағы бір сан бар, одан кейін 72 қайталана береді. 72. Демек, қайталанатын сан жақшаның ішінде жазылады деген сөз. Кез келген шексіз периодты ондық бөлшекті жай бөлшек түріне келтіруге болады дейді. Енді мысалы қарасаңыздар, біздің негізгі мақсатымыз осы. Шексіз периодты ондық бөлшекті жай бөлшек түріне. Мысалы, мынандай болып келеді бізге есепте 0 бүтін период ішінде 6 деп. Демек, біз оны 3-тен 2-ге келтіре алуымыз керек қой. Және де мынау бізде формуласы өте қарапайым. Мына жерде әріптермен берілген бізде, латынның әріптермен, енді ол сан түрінде беріледі есепте. Мен сіздерге жалпылама түсіндіріп кетейін. Міне бүтін бөлігі AB, одан кейін CDF, одан кейін FG деп тұр. Сіздер бұлай істейсіздер. Қандай сан көресіздер, барлығын толық жазуымыз керек. Міне AB, CDF жазылып тұр. Азайтылған кезде жақшаның ішін жазбайсыздар мүлде. FG міне жазылмаған. A, B, C, D, E деген жерде көріп тұрсаңыздар. Бөлінген 99.000 деп тұр. Енді қарасаңыздар, жақшаның ішінде FG деген 2 сан болғандықтан 2,9 жазылады. Бұл жерде, мысалы, любой сан болатын болса да, мысалы, 0,7, 0,5, 95 деп тұратын болса, демек, 2 цифрдан тұратын сан тұрса, болды, 2,9 жазасыздар. Сосын CDE-ге қарасаңыздар, ол жерде 3 цифр берілген, демек 3,0 жазылады деген сөз бұл жерде. Астындағы сөз тура менің айтқаным жаңағы. Енді есептерді талдауға кірісейік. Сіздерге мен 2 бүтін период ішінде 100-ден 1 период ішінде 3 деп берілген. Енді бұның кейбіреулерін дұрыс оқу, шынымды айтсам, мүмкін бе, мүмкін емес пе білмедім, мен шамаларымыз келгенше оқиық. Енді қарасаңыздар, бірінші формула бойынша сразу былайынан жасап кетеміз. Міне 213 азайтамыз. Қанша? Жақшаның іші азайтылмайды, 21 дейсіздер, бөлінген 90 дейміз. Дұрыс қой, жақшаның ішінде бір ғана цифр бар, 3 деген, үтір мен жақшаның арасында 1 деген бір ғана цифр бар. Демек, 1,9 мен 1,0 жазасыздар. Демек, 213-тен 21-ді азайтсаңыздар, ол қанша? 192 бөлінген 90 дейміз. Демек, бізде Е жауабы шыға салады деген сөз. Енді 10-шы есепті шамамен бұны есептеудің де қажет жоқ. Есептеу тура осы формула сияқты, бірақ бұның жауабы 3 шығатыны түсінікті. Себебі бұл 3-ке жақын сан болайын деп тұр. Тексеріп көре салайық. 29 деп жазасыздар. Қандай сан көрдіңіздер жазасыздар. Азайтылған 2 вот. Жақшаның ішіндегі сан жазылмайды. Бөлінген 1,9 жазамыз. Себебі жақшаның ішінде бір ғана цифр кездесіп тұр бізде. Ал 0 жазбайтын себебіміз үтірден кейін, үтір мен жақшаның арасында міне CDE деген жерде, CDE деп тұрған жерде ешқандай сан жоқ. Демек 0 жазылмайды. Азайтсақ 27 бөлінген 9, ол бізде 3 деген жауап шығады. Енді келесісіне кеттік. Сосын құрметті оқушылар, мен келесі кейбір есептерді мен үй жұмысына қалдырып кетемін сіздерге. Себебі бұл видеода арнайы үй жұмысы есептер болмайды, осының ішінен шығарасыздар. Енді 0,7 деген сан беріліп тұр, сіздер 0,7 деп жазбайсыздар, 7 деп жазасыздар бірден.
азайтылған жақшаның ішіндегі сан жазылмайды, демек 0-ді жазамыз. 7 азайтылған 0 бөлінген 9 дейсіздер. Сол кезде міне 9-дан 7 деген жауап жазылады. Мына жерде де кеттік, оның жауабы 14 шығатыны түсінікті, тура бағанағы есеп сияқты. Жазамыз 139 азайтылған қанша? 13 дейсіздер, бөлінген 9 дейсіздер. Сол кезде бізде қанша шығады екен азайтсақ? 126 шығады. 126-ны 9-ға бөліп көрсеңіздер, сіздерде қанша? 14 деген жауап шығу керек негізі. Дұрыс, 9, 36 дұрыс 14. Енді мысалы мына жерде қарасаңыздар, мына міне HW деген білесіздер ғой, ағылшын тілінде үй жұмысы дегенді білдіреді. Осыны мынаны сіздер өз беттеріңізше шығарып көріңіздер, менімен ілесіп. Енді мен мына 13-ші есепті көрсетіп беремін сіздерге. 2139 азайтылған 213, дұрыс па? Жақшаның ішіндегі сан азайтылмайды. Бөлінген 90 болады екен. Енді азайтатын болсақ, бізде қанша шығады? Бұл жағын енді тезірек болу үшін калькулятормен есептей салайық. Калькулятор бізде былай дейді: 2139 азайтамыз 213. Қанша? 1926 шықты. Бөлінген 90 дейміз. 21,4. Жауабы бізде қанша? Жауабы бізде деген жауап шығып тұр міне. Тура осылай келесі есептерді өздеріңіз шығарып көріңіздер. Негізі өте қарапайым. Қателеспесем, мына жерде С нұсқасы шығу керек. Шынымен сол шығады ма екен, көз жеткізіңіздер. Ал мына жерде В нұсқасы шығу керек. Так, енді келесі есеп. Мына есепті шығарайық. Бұл жерде ал мына жердегі есепті сіздер мысалы кейде мынаны сіздерге үй жұмысына бере салайын. Мына есепті есептеп жазбағаннан кейін бұны қысқарту керек болады. Сол қысқартсаңыздар өз жауап шығады. Қателеспесем, жауабы Е нұсқасы шығу керек. Мен жауабын әдейі қалдырып кетіп баратырмын сіздерге, чтобы өздеріңізді тексеру үшін. Себебі бұл тақырыпты жаңадан үйреніп жатсыздар. Енді мен 19-ші есепті көрсетейін сіздерге. Бірінші деп мынау бөлшектің алымын есептейік. 0 бүтін деп тұр, демек 0 бүтінді жазбаймыз, 237 деп жаза береміз бірден. Азайтылған, жақшаның іші азайтылмайды, 23. Бөлінген 900 болады екен. Қосылған 43 бөлінген 450. Ортақ бөлімі бізде қанша болады екен? 900 болады ортақ бөлімі. Себебі 900 450-ге бөлінеді. Демек мынаған 1-ден береміз, ал мынаған 2-ден береміз. 237-тен 23-ті азайтатын болсақ қанша шығады екен? 214. Дұрыс па? 4, 1, 2. Қосылған. Енді мынаған 2-ге көбейтуіміз керек. Ортақ бөлімдерін 1 деп жатырмыз. 86, ал 900 шығады. Қосатын болсақ, мына жеріміз бізде 300 шығады екен. Мына жер 900. Оны қысқартып жібересіздер. Сол кезде сіздерде жауабы астында 3 шығады, мына үстінде 1 шығады. Енді екіншісі де дәл осылай. Қанша? 561 деген сан көріп тұрсыздар. Азайтылған 5 дейміз. Жақшаның ішіндегі 61 азайтылмайды. Бөлінген жақшаның ішінде 2 сан болғандықтан 2,900 жазамыз. Ал үтір мен жақшаның арасында 1 ғана сан бар. Мына жерде 2 сан бар, мына жерде 1 сан бар. И азайтылған қанша? 113 бөлінген 495 шығады екен. 495 берілгені. Ортақ бөлімі енді 990 болады, ол түсінікті. Себебі 2-ге бөлсең, мынаған бөлсеңіздер, ол таза бөлінеді. Демек, мынаған 2-ден беруіміз керек, мынаған 1-ден беруіміз керек. Азайтатын болсақ қанша? 556 азайтылған. Мына жерде 2-ге көбейтетін болсақ 226 болады екен. Бөлінген
990 болады. Мына 2-ні астына да үстіне де көбейтеміз. Алдыңғы 5-ші сыныптарда сіздерде айтылған ол. Азайтатын болсақ, мына жер 300 шығады. Ал бөлшектің бөлімінде екеуін біреуін жазамыз. Оларда 300-ге қысқартамыз, 3-тен 1 шығады екен. Демек, алымның бөліміне бөлеміз, 3-тен 1-ді 3-тен 1-ге бөлетін болсақ, бізде жауабы қай жауап шықты бізде? Д деген жауап шықты. 1 деген ответ. Енді сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Мына жерді де өздеріңіз шығарып көріңіздер. Бұл жерде баған түрінде бөлесіздер, немесе калькулятормен тексеріп көре саласыздар 53-ті 22-ге. Бұны біз шекс периодты ондық бөлшек түрінде жазуымыз керек. Мына жерде сіздерге үй жұмысы. Енді бұның жауаптары қалай болады десеңіздер, мына жерде көрсетейін. Мен бұны мына жерден видеоны паузаға қойып тексеріп көріңіздер, бірақ нақты түрде шығару жолымен шығару керек. 12-ші есепті баған түрінде бөліңіздер, ал 13-ші есепті формуланы қолданып шығарыңыздар. Керісінше ғой бір-біріне. Енді кеттік келесісіне. Дұрыс, мына жерде қараңыздар. Енді бұл жерде пропорция дейді. Пропорцияны шығаруымыз керек. Пропорция деген ол түсінікті деп ойлаймын, 5-ші сыныптан бері, даже 3-ші сыныптан да бері шығарамыз ғой. Мына жерде x-ті табу үшін мына 3,2-ні 2,16-ға көбейтеміз да 0,4-ге бөліп тастаймыз. Сол кезде бізде шығады, есептің ответі шығады бізде. Демек, мен 3,2 көбейтілген 2, 1 период ішінде 6 деп жазып алайық. Бөлінген 0 период ішінде 14. Тең деп шығарып кете береміз ары қарай. Ал мына есеп сіздерге үй жұмысына қалады болды. Так, ары қарай жалғастырайық. Тең 3,2-ні 32 бөлінген 10 деп ала саламыз. Алдыңғы сабақтарда айтылғандағыдай. Мына жерде 216, мына бірден қандай сан көріп тұрмын? 216 азайтылған қанша? 21. Ол бізде қанша болады? 195 болады. Бірден жазып жатырмын. Бөлінген жақшаның ішінде 1 сан бар, 1 9, яғнада 1 сан бар, 1 0 болады. Мына жерде 4 жазылады. 4-тен 0 азайтасыз, 4-тің өзі и 9. Мына осылай айналдырып алдық. Енді кеттік есептеуіміз керек. Мына жерде қысқартатын болсақ, 9 мен 90-ды қысқартайық. Мына жерде 10 қалады екен. Мына жерде 32 мен 4-ті қысқарт десек, мына жерде 8 болады. Демек, бөлшектің астында еш нәрсе қалмады, қысқарып кетті бәрі. Енді мына жерде 10-ды 10-ға көбейтсек 100 болады екен. 8-ді 195-ге көбейтсек 1560 шығу керек. Қателеспесем. Жоқ, 1560 шығады. Мына 2 0-ды қысқартып жібересіздер, 156-ны 10-ға бөлсеңіздер, ол бізде 15,6 шығады деген сөз. Осылай қысқаша. Мына жердегі есеп сіздерге үй жұмысы. 23-ші есеп. 24-ші есепті де үй жұмысына аласыздар. Енді 25-ші есепті тағы да шығарып көрейік. Бірінші дейміз, үстін шығарып алайық бірінші. 3-тен 2 қосылған қанша болады? 3 асты 9 болады, дұрыс па? Осылай шығара саласыздар. Тең есептейік. Мынаған 3-тен береміз, мынаған 1-ден береміз, ортақ бөлім. Демек, мына жерде 6 қосылған 3 бөлінген 9 болады. Демек, бұл 1 деген сөз. Енді осы 1-ді 1-ден бөліп тастаймыз, 0,125-ге. Сразу жазам, 100-ден 25. Жай бөлшек түрінде. 1-дің астына 1 жазып қоямыз, көбейтілген 100 и 25. Сөзі 100 бөлінген 25 шығады, ол бізде 4. Екіншісі. Біз қандай сан көріп тұрмыз? 123 деген сан көріп тұрмыз, азайтылған 12 болады. Дұрыс па? Оны бірден азайтсылайық, қанша? 111 болады екен. Дұрыс қой, формулада 111 бөлінген 900 и бөлеміз қанша?
0,10 мыңнан 925 дейді. 925 бөлінген 10 мың. Енді 111 бөлінген 900 көбейту деп ауыстырсақ мына жеріміз 10 мың үстіне кетеді и 925 астына кетеді. Тең. Мына жерде 2 нөлін қысқарта саламыз. Сосын 111 мен 9-ды 3-ке қысқартып жіберейік. Демек мына жер 3 болады. Мына жеріміз 37 болады. Так, 925 мынау 100 бен 925-25-ге қысқартсақ мына жеріміз 4 болады екен. Ал мына жеріміз қанша? 37 болады. Мына жерде де 37 мен 37 қысқарады. Демек бөлшекте бізде 3-тен 4 деген жауап шығады екен. Енді ары қарай есептейміз. Үшіншісі осы 4 шықты үстінде, соны бөледі екенбіз осы 3-тен 4-ке. Демек 4 астына 1 жаза саласыз, көбейтілген 3 асты 4. Қысқартып жіберсеңіздер жауабы 3 деген ответ шығады екен. Енді бұлардың да жауаптарын көріп жазылайық. Енді мына жерде былайынан болып тұр. 22-ші есеп бағана шықты 15,6. 23-ші есепті шығарып, өздеріңіз мына жауап шығатынына көз жеткізіңіздер. 24-ші есепте де дәл солай. Ал қазір шығарған 25-ші есеп мен 3 деген ответ шығып тұр. Қысқаша бүгінгі тақырып осылай, құрметті оқушылар. Сіздерге түсінікті болды деген ойдам. Шекспир периодты ондық бөлшек ол жалпы ұбт-да келеді бұл тақырып, арасында жүріп қалады. Сол себепті мұқият 100% үйреніп алғандарыңыз дұрыс деп ойлаймын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.